Сәлеметсіздер ме? Мен сіздерді біздің Sunlight компаниясының керемет бренд өнімі Вита Саумалмен таныстырғалы отырмын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Вита Саумал – сублимациялау әдісімен алынған бие сүті. Осы технологияның арқасында саумал өзінің биологиялық құндылығын еш жоғалтпайды. Өнім тексеруден өткендіктен, толық құжаттандырылған. Артықшылығы – СГР-дің болуы, яғни мемлекеттік деңгейде БАД ретінде тіркелген өнім болғандықтан, барлық тексерістен өткен. Бұндай құжаты бар саумал елімізде өте аз. Тек қана біздің Вита Саумал саумал емес, құрамына лакто және бифидо бактериялар қосылған, тағы да дәрумендер кешені қосылған және фолий қышқылымен толықтырылған. Саумал ішемін деген әр қазақ баласына сапалы, санитарлы нормаларға сай жиналған, бірақ заманауи қаптамаға арналған өнім ұсыну мүмкіндігі. Біз ұсынатын өнімнің сапасы өте жоғары. Саумал бие сүтінен сублимация әдісі арқылы алынады. Өндіру барысында саумал жеңіл пастеризациядан өткендіктен, 90%-ға жуық пайдалы қасиеттерін толықтай сақтайды. Күнделікті таңғы ас ішу барысында саумал өнімінің бір капсуласын ғана қабылдасаңыз, 250 миллиграмм табиғи саумал ішкеніңізбен пара-пар боласыз. Таңғы асыңыз сіздің ағзаңызды пайдалы дәрумендерге толықтырып, сіздің бойыңызға күш-қуат беріп, иммундық жүйеңізді нығайтады. Бие сүті, біздің халық даналығында айтады, 99 ауруға ем. Дәл солай, өте дұрыс айтылған. Бие сүті құрамы бойынша ананың сүтіне мейлінше жақын, альбумин тобына жатады. Ал басқа үй жануарларының сүті казеин тобына жатады. Бие сүті сиыр сүтіне қарағанда әлдеқайда құнарлы, бірегей биологиялық өнім болып табылады. Белоктардың саны мен құрамы, химиялық құрамы және құрамындағы лактоза бойынша бие сүті ана сүтіне мейлінше жақын. Бие сүтінің құрамында адам ағзасына қажетті Менделеев таблицасындағы 40-тан астам макро, микроэлементтерге өте бай, 20-дан жоғары амин қышқылдары қосылған және 80-нен жоғары биологиялық белсенді қоспалармен байытылған. Саумал қартаю процесін баяулатады, суық тиюден, тұмаудан және тыныс алу, ас қорыту және несеп жолдарының жұқпаларынан қорғайды. Асқазан, ішек жолдарын емдейді, ісік ауруларының пайда болуын төмендетеді, қандағы холестеринді азайтып, қан қысымын қалыпқа келтіреді, инсульт пен инфаркттың алдын алады, иммунитетті күшейтіп, буын сырқырағанды жазып, бауыр ауруын сауықтандырады. Құрамындағы минералды заттар, кальций, йод, темір ұнтақты остеопороз, анемия, зоб ауруларының алдын алу үшін қолдануға мүмкіндік береді. Осы вакуумдық кептірудің заманауи технологиясы жаңа сауылған саумалға тән пайдалы қасиеттерінің барынша толық сақталуына мүмкіндік береді. Бұл тамақ өнеркәсібі саласындағы ең үздік жетістік, ең соңғы үздік жетістік. Егер де сіз өзіңіздің әрдайым қуанып жүргеніңізді, әрдайым көңіл күйіңіздің көтеріңкі болғандығын, әрқашанда жоғары энергияда болып, өмір жасыңыздың ұзақ болғанын, жап жас болып жадырап, жарқырап жүргеніңізді қаласаңыз, осы біздің Sunlight Corporate, Күннің шуағы компаниясының Вита Саумал өнімін біз сізге ұсынамыз. Вита Саумал қазіргі кездегі нарықта өзінің бәсекелестікте төтеп беріп тұрған, сұраныс өте жоғары, керемет табиғи пайдалы Вита Саумал өнімімізді біз барлық адамдардың категорияларына ішуге кеңес береміз. Жаңа туған сәбиден бастап аяғы ауыр келіншектерге де, жас босанған келіншектерді, операциядан кейінгі адамдарға, кәрі адамдарға, қарияларға, яғни бір сөзбен айтқанда, еңбектеген баладан еңкейген кәрияға дейін біздің Вита Саумалды ішулеріңізге біз кеңес береміз. Вита Саумал әр үйдің, Әр отбасының дастарханында тұратын болса, ол үйде әрқашанда денсаулық болады, күннің көзі жарқырап тұрады. Әрқашанда денсаулық бар жерде береке болады, байлық болады. Баршаңызға ұзақ өмір, жасарып қартаймай, бала шағаларыңыздың ортасында ұзақ та бақытты, дәулетті ғұмыр кешулеріңізге біз тілектеспіз. Вита Саумал әр шаңырақтың берекесі, құты, несібесі деп мен шын сенімділікпен айта аламын. Вита Саумал әрқашанда бізге қуаныш сыйлайды, бізге бақыт сыйлайды, бізге денсаулық сыйлайды. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Мен сіздерді жақсы көремін.